Қай кезде де болған және бола беретін кәсіп түрі ол шаштараз ісі. Адамзат баласының өзінің түр сипатына, сұлулығына аса мән беретінін ескерсек, бұл кәсіпті табысты бизнес көзіне айналдыруға болатыны айтпаса да түсінікті. Атамекен бизнес ченел эфирінде іскер мен Бибігүл Нысанбай, армысыздар. Біз бүгін іскердің қонағы ретінде Астана қаласындағы BS салонының иесі шаштараз маман Бота Базарбаеваны шақырып отырмыз. Қош келдіңіз. Жалпы енді сұлулық салоны деп біз көптеген форматтағы мынау көптеген үлгідегі орталықтарды бір жерге шоғырландырып қойған сияқтымыз, иә? Жалпылама сипаттама бұл сұлулық салоны деген. Қазіргі кезде мынау сәнге айналған тек қана мысалы тырнақ жасайтын салондар, тырнаққа қатысты процедуралар, тек қана шашқа қатысты сұлулық орталықтары ашылады. Негізінен сіздің бұл кәсіпте тәжірибеңіз өте көп екенін білеміз. Жайдан жай бұл жаңа салонды ашып, бұл кәсіппен айналысқан жоқсыз. Сізге мынау кәнігі маман ретінде білгіміз келетіні, осы форматтың қайсысы табысты, қайсысы тиімді, сол туралы айтыңызшы. Жалпы салон өз деңгейіменен эконом класс, бизнес класс және премиум люкс класс болып бөлінеді. Олардың ішінде жаңағы сіз айтқандай жеке-жеке ашу да мүмкін, тырнақты әрлеушілер, болмаса жаңағы тек ерлер салонын, болмаса жаңағы тек жаңағы косметология кабинетін отдельно жеке-жеке ашып, соның бәрін біріктіруге де болады. Ол адамның жаңағы ашқысы келген салоны қай жерде орналасты, соған байланысты, ол қандай деңгейде жұмыс жасай алады. Мүмкіндік болып жататын болса, әрине олардың барлығын жинақтаған дұрыс. Жаңағы тырнақ әрлеу, шаш үлгісі, бет бояу дейміз қазір. Мына заманда мүмкіндігінше әр адамның талабына сай, әр адамның уақытын үнемдеп, ол кісінің бір сәттің ішінде бірнеше процедураны орындағаны ол кісіге де ыңғайлы, бізге де ыңғайлы. Сол тиімді болады деп ойлаймын. Демек, кәсіпті ашпас бұрын қандай класта жұмыс істейсіз? Соны анықтап алу керек. Әрине. Өзіңіздің біліміңіздің деңгейіне байланысты, өзіңіздің қаражатыңыздың шамасына қарай сол шешіп алу керек деп ойлаймын. Өзіңіз жаңа сөзім басында айттым, жайдан жай бұл салаға келген жоқ, өзіңіз кәсіби шаштараз мамансыз. Бизнес ашу туралы шешім қай уақытта, қай кезде шықты? Еске алып көріңізші осы сәтті. Өзің аяғыңа нық сенімді тұрған уақыттан бастап, кез келген адам өзінің мамандығын биік шыңына жеткісі келетін шығар. Дәл қазіргі салонымды мен 2010 жылы аштым осы Астана қаласында. Оған дейін жаймен келесің. Бірінші алғашқыда маман ретінде жақсы білім алып алу керек, еңбегіңді шыңдау керек. Өзің сенімді болдым ау дегеннен кейін бірденнен салон алуға тәуекелге мен бел буа алмадым. Солдықтан жаңағы жеке бір орынды салонның ішінен, сол салонның ішінде қалай болады екен деген сияқты өзің сенімдігін байқайсың. Жалға алдыңыз ғой. Жалға аласыз. Содан көзіңіз жеткеннен кейін жаймен келетін дүние ғой. Өйткені қанша дегенмен бұл жерде есеп қисап. Алдын ала біз жоспар құрып отыруымыз керек біз. Өзімізге жауапты іс алғаннан кейін, ол жерде адамдардың сұлулығымен қатысты болғаннан кейін үлкен жауапты іс деп ойлаймын жалпы. Ол уақытта мен 5 жылдызды үлкен мейрамхананың спа салонында істеп жүргенмін. Сонымен өзім сенімді болып, енді өзім жаңағы пістім, жетілдім деп сонда бір керемет шешім қабылдап, оны жолдасым құптай кетті. Сонымен сол кісінің алғашқы көмектері, сол кісі мен жаңағы жеке қолдаушым сол кісі болды. Сол кісінің демеуіменен, бір Алла қолдауыменен бастап кеттім. Енді 10 жылға жуық шамай, 8 жыл дейікші, нақтырақ айтқанда, 8 жыл бұрын салон аштыңыз. Енді қазіргі баға өзгеше ғой, дегенмен де ең алғашқы салонды ашқанда қанша сома қаражат құйып едіңіз? Қанша уақытта өтелді шамамен айтқанда? Мен кез келген салон ашқысы келген қыз келіншектерге айтқым келетіні, ол алдын ала жоспар құрыңыз деп айтып отырмын ғой. Сізде бір кем дегенде 6 айға сізде қаражат болу керек. Мүмкін сізде жаңағы жұмыс бірденнен жүріп кетпейді.
жаңадан ашылған болатын болса, жаңағы барлық адамды сіз жинақтайсыз, өзіңіздің үдіберіңізден шығатын, жаңағы келген келушілердің көңінен шығатын, одан біраз уақыт ұтылып қалмау үшін сізде запасной қаржы тұру керек. Міндетті түрде сол себепті сіз өзіңіз жақсы мүмкіндігіңізді есептеңіз, өзіңіздің жаңағы өнеріңізге, өзіңіздің қабілетіңізге, адамдармен қарым-қатынас сізді қалай болады, оның барлығын жақсылап жинақтап, соның барлығын түгелдеп, өзіңізге өзіңіз есеп бересіз ғой. Содан кейін барып, жаңағы біздің айтып отырған шешімді нық шешіп қабылдап алуға болады. Одан кейін сіз кез келген адамның алдында жаңағы... Қанша қаражат болу керек мәселен? Мәселен кейін менің осы Астана қаласы болғаннан кейін енді бұл жақта кем дегенде бір 5000 доллар сол уақытта менде кетіп қалды. Өйткені менде бірденен жаңағы алып отырған жалға алған ақшамды төлей алмадым. Өйткені мына жерде таныс жоқ, тамыр жоқ, жаңадан келген біз. Пока бұл жерде өзіңізді көрсетесіз, пока өзіңізді сіз тани біліп басқа қаладан келгеннен кейін барлығы с нуля дейді ғой. Жаңадан иә. Тұтынушы жинау керек. Тұтынушы жинау керек, өзіңді көрсетуің керек. Неше түрлі конкурстарға қатыстым. Сол конкурстарда өзім жаңағы модельдерімді рекламаға ары бергізіп жүргіздіріп, жұрттар екі нені үлгіні көрсетіп жатты, шаш үлгісін. Мен деген жоқ, мен 6 үлгі көрсетуім керекпін деп сол уақыттың ішінде мен үлгеруім керекпін, мен өзімді танытуым керекпін, астынаға өзімді көрсетуім керекпін деп жұрттар екеуі модельді дайындап жатқан кезінде мен 6 ауысын істеп, еще көрермендердің арасында шаштарды қиып үлгергем. Солай-солай, оның бәрі еңбек, еңбектің арқасында келеді. Талпыныс, өзіңнің жұмысыңа деген махаббат. Неге талпындыңыз соны? Мен өте жақсы көрем шашты. Мен шашты бұл жерде табыс көзі ретінде көргенім жоқ, сөзің шыны. Мен осы әр жаңағы адамдардың көңілінен шығып жатырсаңыз, оларға бір қуаныш сыйлап жататын болсаңыз, жаңағы кісінің қуанышымен қосылып қуанған бір сондай бір керемет бір жетістік. Кішігірім сиқыршы сияқты өзімді сезінемін. Келген адамды түбегейлі өзгертіп жіберсең, ол кісінің жаңағы ойынан шығып, жаңағы жоғары дәреже деген бағаны алып, өзіңді өзің қолынан келгенінше жұртқа жаңағы жақсылық көрсетсең, әлемді әрлендіруге, сәндеуге бір жақсы өзімнің үлесімді қосқым келеді. Енді жыл өткен сайын, уақыт өткен сайын мынау сұлулық индустриясы біздің елімізде алып индустрияға айналып бара жатыр, дамып келе жатыр, иә? Сіздің қызмет, сіздің жаңа сұлулық орталығы осы жаңа индустрияның дамуына қандай үлес қосып жатыр? Қандай жаңашылдықтарыңыз бар? Жаңашылдық күні күнге бізде неше түрлі жаңашылдықтар шығады. Біз соны әр уақытта іздеу үстіндеміз, оқуға барамыз, ізденеміз. Жаңа Аллаға шүкір, қазір ғаламтор деген керемет дүние бар, ғаламтордан қараймыз. Міндетті түрде айына бір дүние болса да біз қосып отыруымыз керекпіз. Мен өзім шәкірттер үйретемін, шәкірттерімді жұмыспен қамтамасыз еткіздіртемін. Оларға барлық білгенімді жиып төгіп, сол кісілердің аяққа нық тұрып кеткеніне, солардың жаңа жеке салонын ашып шығып кеткендеріне мен өте қуаныштымын. Енді сонда бір керемет үлкен дүние істемесем де, адамдардың өзінің жеке тұлға болуына, өзінің жеке өзінің отбасын бағалатын мынандай нарық заманында өзінің аяғына тұрып кетуіне үлесімді қосып жатқаныма қуаныштымын. Сізде мынау жаңа айтып қалдыңыз, табыс та емес менің көздегенімнен, құн емес құндылық маңыздырақ сияқты сізге, иә? Адамдардың көңілін табу, адамдардың мынау жадырап тұрған, жайнап тұрған жүзін көру сол сіздің бір көздеген мақсатыңыз сияқты. Дегенмен де барлық адамның көңілінен шығу мүмкін емес қой. Болады. Ондай сәттер болады, болады, болады. Ондай ситуациядан, жағдайдан қалай шықтыңыздар? Бізде жаңағы девиз дейміз ғой. Клиент всегда прав. Ол кісі ұран сондай. Ондай ұранымыз бар біздің. Ол келген
келушінің көңілінен таба алмай жатқан дүниеміз бар екен деп өзімізге сын айтамыз. Егер сонда адам болып жататын болса, ойпырмай қай жерден біз кемшілік еттік, қай жерден біз көңілін таба алмадық, өзімізбен өзіміз жұмыс, қателікпен жұмыс дейміз, өзімізбен өзіміз соны іздейміз. Мүмкіндігінше сол кісінің сол жерде көңілін табуға әрекет жасаймыз. Неше түрлі адам болғаннан кейін қателіктер кетеді. Сол үшін біз біреуді кінәлі оға емес, біз өзімізді, өзімізден сол қателікті тауып, сол қателікпен жұмыс жасаймыз. Көпше түрде айтып жатсыз, командыңызда қанша қызметкер бар, қанша мамандар бар, сол туралы айтыңыз. Біздің командамыз 4 шаш ұстасы бар, 2 тырнақ әрлеушісі, және 1 косметолог істет. Кез келген жерде адамдармен дұрыс қарым-қатынаста болу керек. Сіз егер жақсы қарым-қатынаста болатын болсаңыз, ол кісі сізді әр уақытта қолдайды, қорғайды, демейді, қолынан келгенше жақсы қарым-қатынаста ол кісіде қалғысы келеді. Мамандарға қатысты айтып тұрсыз ба? Мамандарға қатысты, иә. Мен деген істеп жүрген орындарымдағы жақсы қарым-қатынаста қалған қыздарым мені қолдай кетті. Мені көмектесіп өздерінің таныстарын айтады, болмаса жаңағы өздері келді. Солай бірден менде команда құрыла кетті. Жағдай жасалу керек мамандарға, иә? Қандай жағдай жасалу керек? Мәселен, жалақысы қалай төлену керек? Мәселен, біздің бағдарламаны көріп отырған сұлулық студиясын ашқысы келетін, бірақ осы кәсіптен хабарсыз азаматтар бар ғой, соған анықтап айтып кетсеңіз екен. Менің ойымша, әркім өзінің істеген іс-әрекетінен соның тең жаңағы өзінің қалай есептейді. Бір керекті бір қарапайым бір қақайып қалған қағида жоқ, сен осынша аласың деген. Өзің ұстаным болу керек, алға қойған, алдына қойған мақсаты болу керек. Сол мақсатпенен ол кісі жаңағы менде мынандай жаңағы айына табыс көзі болу керек деген сияқты. Сол жерден уже сіз ары қарай сөйлесе бастайсыз. Қандай дәрежеде ол кісі? Мүмкін айлық қылып алады, мүмкін жаңағы пайыз ретінде алады. Көбінде біздің мамандар пайыз ретінде өз таза еңбегіне сенімді адамдар пайыз ретінде ұтымды санайды. Пайыз ретінде ұтымды ол қызметкерлер үшін бе, әлде жұмыс берушіге ме? Екі жақтама да ол ұтымды. Екі жақтама, екі жақтама. Қанша болу керек мәселен пайыздық? Ол кем дегенде 50-50. 50-50. 50-50. Жұмыс беруші мен жұмыстағы қызметкердің ара қатынасындағы адалдыққа. Адалдық. Мән беру керек деп. Адалдық. Бірінші орында адалдық. Ол кісі сіз деп, жаңа сіздің салоныңыз деп келіп отырғаннан кейін бүкіл мүмкіндікті жасау керек, бүкіл жағдайды жасау керек. Ал қызметкерлеріңіз сондай соншалықты жауап бере ме сізге? Адал қызметімен. Әртүрлі адамдар болады. Оны бағалайтын да болады, бағаламайтын да болады. Енді әркімнің өзінің ойлау деңгейіне қарай. Көпшілігінде өзіме 90% менде өте өзім сияқты ақкөңіл, түсінігі бар, мейірімді, сондай жанды. Енді адам аласы ішінде дейді ғой, адамның ішіндегі не ойлап тұрғанын білмейсіз. Дегенмен де, енді сіз көзі қырағы, кәнігі мамансыз ғой. Айтыңызшы, осы жақсы маманды қалай таңдап ажыратып алуға болады, қалай анықтауға болады? Сөйлеген сөзінен де байқайсыз, істеген іс-әрекетінен де байқайсыз. Уақыт келе, қанша ол жаңағы ішіндегі алаңды жасырам деген күнде де ол бәрібір шығып жатады. Мен ойлаймын жаңағы психолог ретінде де адамның көзі ары-бері қашып тұрады ғой, тіке көзіңе қарай алмайды. Адам тіке көзіңе қарай алмаған адамнан мен кішкене жасқанам. Одан кейін жаңағы басы салбырап, бір сөзді бірнеше рет қайталап, білмеймін, сонда бір белгілер болатын шығар. Нақтылық болу керек дейсіз. Нақты болу керек. Сөзі де, сізде болу керек, ашық болу керек. Сіз басшылық етіп отырған салонның концепциясы қандай? Қандай қызметтер ұсынады? Сол туралы айтыңызшы. Біздің салонымыз, мен айтамын, бизнес класта. Бүкіл жаңағы адамдарға керек қызметтің барлығын жасаймыз. Және қызмет түрлерін жаңалап отырамыз деп айтып қалдыңыз, иә? Визажымыз да бар, косметологиялық жаңағы күтімдеріміз де бар. Қазір сән болды ғой. Олу менен бетке массаж жасау, ол да бар. Біз өзіміздің қатарымыздан қалғымыз келмейді. Осыдан енді 8 жыл бұрынғы тұтынушыларыңыз бен қазіргі тұтынушылар айырмашылық бар ма?
Қазір сұраныс артып келе жатырған сияқты. Сұраныс артады, адамдар өзін-өзін күтеді, адамдар күннен-күнге өте биік дәрежеде қызмет талап етеді. Біз соған дайын болуымыз керек, біз соныменен біз деген деңгейімізді ұстап тұруға тырысамыз. Жақсы сервис қызмет көрсетсек, жақсы маман болса, я, өзінің профессионал мамандар, кәсіби мамандар болса. Дегенмен де осының бәрі бола тұра, мысалы, қызметкерлеріңіз қарапайым келген тұтынушымен тіл табыса алмаса, немесе бір артық сөз айтып қойса, осының бәрі бекер болатын сияқты, я? Келісесіз бе осымен? Жалпы, сіздің кәсіпте қарым-қатынас орнату өте маңызды сияқты. Әр сөзіңізді фильтрлеуіңіз керексіз. Қасқабағыңыздан сіздің өзі байқайды. Кіргенде психолог болу керексіз. Өте мықты психолог болуыңыз керексіз. Сіздің ішкі жан дүниеңіз өрт болып жанып жатса да, сіздің бетіңізде ең бақытты, ең күшті, керемет адам болып тұруыңыз керексіз. Өйткені сіздің алдыңызға келген адам сіздің проблемаңызға келген жоқ. Оған сіздің проблемаңыз керек те емес. Ол өзі ақша төлегеннен кейін жоғары деңгейде ол кісі тынығу үшін келіп отырған шығар. Өзіне өзі сенімділігін арттыру үшін келіп отырған шығар. Көңіл күйін көтеру үшін келіп отырған шығар. Сол үшін біз әр уақытта жадырап, күліп, ойнап жақсы шығарып салуымыз керек біз. Әр келген тұтынушы бізге өзіміздің туған туысқанымыздай болып көрінуі керек. Сол кезде біз жан тәнімізбенен жаңағы еңбек етеміз. Ол кісіде соның жауабы болса да рахметін айтып жатады, ілтипаттарын көрсетіп жатады. Бота, мысалы, мен бір қызметті ұнайтын бір салонға барғанымда, мастерлер шеберлерінің өзі жаңағы суретке түсірудің жаңағы әдіс тәсілдерін үйреніп алған ғой, кәсіби жаңағы тренингтерге барып, ондайды да көргем. Демек, бұның өз, бұған да бір профессионалды қадам жасалып жатырған сияқты, е? Сіздерді де сондай ма? СММ-ға дайындамайсыздар ма мастерлеріңізді қосымша? Солыны біз ойланбаппыз. Social маркетинг деген өте жаңағы мықты болғандықтан. Ол ойда бар, оны міндетті түрде қолға аламыз, алла бұйыртса. Қазіргі заманауи технология бойынша ол міндетті түрде қолдану керек. Тағы қандай жарнаманың түрлері бар? Одан бөлек. Әлеуметтік желі, жаңағы басқа да жарнамадан бөлек қандай жарнама бар? Сарафан радио дейді ғой, адамдармен жұмыс жасайсыздар ғой. Сарафан радио ол болса да, одан кейін біздің жаңағы интернетімізден басқа кәдімгі справочный, бүкіл справочныйлардың барлығында, газеттерде қосымша жарнама болып жатады. Оқуға жаңағы біз шақырып жатамыз. Былайша айтқанда, сіздің тұтынушыларыңыз сізді қайдан тауып келеді? 90% жаңағы сарафанды радио. Менің өзімнің жеке қағидам, ол жеке болғанда да менің өзімнің жаңағы бірге жұмыс жасайтын қыздарыммен ұстанатын биік дәрежеде, қол жетімді бағада қызмет көрсету. Қазір енді салып қалғанда екінің бірі салон ашқысы келеді, ашып та жатыр қаржысы барлар, бірақ орта жолда тастап кетіп жатырғандар да көп. Демек, бұл екінің бірінің қолына келе бермейтін бизнес болғаны ма? Сіздің ше қалай? Кім жүргізе алады? Бұл үлкен жауапты іс. Көп жылпен жұмыс жасағаннан кейін сіз өзіңіздің сенімділігіңізге егер үміт арта алмайтын болсаңыз, ол жай ғана табыс көз ретінде көретін болсаңыз, көпке бармайды. Осы саладан бір жағын сіз өзіңізге үйренгеніңіз дұрыс болады. Егер сіз міндетті түрде салон ашқыңыз келетін болса, е шашты, е тырнақты сіз өзіңіз үйреніп алатын болсаңыз. Ішінде жүруіңіз керек. Ол өте маңызды ма сонда? Өте маңызды. Үйде отырып басқара алмаймын ба? Басқаруыңыз мүмкін, сізге керемет өте сенімді адамдар керек. Дұрыс. Мамандарға қатысты айтып отырсыз ғой. Мамандарға қатысты. Мамандар дұрыс сөйлеу керек. Мамандар дұрыс іс әрекет жасау керек. Қанша деген тұтынушының айтқаны бізге заң. Ол кісі дұрыс болмаса да дұрыс, дұрыс болса да дұрыс. Ол кісі бізге табыс көзі, ол кісі бізге жарнама, ол кісі бізге жаңағы мүмкіндік беріп отырған адам болғаннан кейін. Тұтынушыға бола иіле беру қиын емес пе? Ол біздің жұмыс, оны біз өзіміз таңдадық. Ол біздің мамандығымыз. Елгенде сіз жай елмейсіз ғой. Сіз ол кісін ақы төлем алғаннан кейін, сіз ол кісінің бүкіл жаңағы
сұранысына сіз жауап беруіңіз керексіз. Жарайды, уақыт бөліп келгеніңіз үшін, сұхбат бергеніңіз үшін рахмет айтамыз. Бота ойға алғандарыңыз сәтті іске асай берсін деп тілеймін. Ең алғаш рет 1427 жылы Ұлыбританияда шаштараз мамандардың гильдиясы өткен екен. Содан бері бұл сала дамып келе жатыр, даму үстінде, жалпы алып сұлулық индустриясы алып индустрияға айналды. Ендеше болашағы бар және сізге берер табысы да бар деп есептейміз. Ендеше сізге сәт, табыс болсын.